араға он жыл салып республика күнінің мәртебесі қайтарылды 2022 жылдың 16 алтыншы маусымында ұлттық құрылтайда қазақстан президенті қасым жомарт тоқаев республика күніне ұлттық мереке мәртебесін қайтаруды ұсынды тәуелсіздік мейрамының мәнін өзгертпей егемендік жолындағы алғашқы қадам тарихи құжаттың құндылығын қайта қарастыруды көпшіліктің талқысына салды Армыстар қадірменді көрермен эфирде ашығын айтай хабары бүгін біз ұлттық мейрамның мән маңызына тоқталмақпыз студиямыздың бүгінгі қонағы Шоған уәлиханов атындағы көкшетау университетінің оқытушысы ғалымтай мәлікұлы берген. қош келдіңіз аға ғалымтай аға мынау республика күні қарсаңында осы мейрамның мән маңызына тоқталсақ бүгінгі күні мынау республика күні мейрамы бұл біздің тәуелсіздігіміздің алғашқы іргетасын қалаған алғашқы басқышы болған бұл саяси құқықтық мәні зор құжат болып табылады мейрам болып табылады мың жыл несімен есте қалды деген уақытында сол кезеңде кеңестер одағы секілді алып держава ыдырауға таяған кезде әр ұлт республикасы өзінің болашақ даму жолдарын іздестірді мінекей сол кезеңде мынау мынау егемендіктің парады деген басталды деді оны кейбір адамдар кейінгі адамдар оны бір ирониямен айтты ал бірақ шын мәнісінде бұл ә, сол кеңестер одағының құрамына енген ұлттардың көптен бері көксеп жүрген арман мұраты еді ә, себебі мысалы айтайық сол кезде ә, қазақстандағы болып жатқан өндіріс орындарының 96 алты одақтық бағыныста болды мінекей ал енді осы жердің байлығы осы жердің жағы жұмысы жақсы жақсы жұмыс орындары олардың барлығы шеттен келгендерге бұйырды осы жердің байлығы қазақстаннан тасып әкелтінді сондықтан осы егемендік декларациясында ең алдымен жаңағы біздің тәуелсіздігіміздің материалдық экономикалық негізі қаланды деуімізге болады өйткені жаңағы ұлттық республиканың заңы одақтық заң нормаларынан жоғары деген жаңағы бап қабылданды осындай норма қабылданды сөйтіп біз өзімізге өзіміз ие болудың іргетасы қаланды сондықтан біз айтуымыз керек тоқсан бірінші жылы біз тәуелсіздік алған кезеңде ә, біз оған мына құқықтық жағынан да ә, экономикалық жағынан да біраз дайындықтан өтіп болған болатынбыз ә, осы дайындыққа заңнамалық негіз болған әрине осы 17 жеті баптан тұратын декларация болатын сондықтан бұл бұл декларацияның республика күнінің ә, жаңағы тарихи орны өте дәйекті оның орнын нәрсемен ауыстыруға болмас еді Құً Ө, сондықтан әрине 13 жыл бойы үзіліс болды өйткені ә, республика дегеннің өзі мағынасы не Дәр, неге республика күні деп айтамыз ә, мысалы латын тілінен аударғанда республиканың халық билігі деген сөз халық билігі ә, орнаған мемлекетті құрамыз деген ә, мағынада ә, сондай жаңы мақсатта осы күн А, атап өтілді және осы күн осы ә, сондай ә, басқару жүйесіндегі ел боламыз деген емеурін болатын Ү -ү -ү. сондықтан жаңағы ә, бұл жолдан кішкене қисып кетіп қалған жағдайлар болды сондықтан бұл ә, жаң республиканың күннің алынып тасталуында да өзінің себептері болды енді мінекей қайтадан ә, жаңа қалпына келтірунің да өзінің логикалық былайша айтқан уақытта ә, алғышарттары бар себептері бар қисындары себептер бар, қисындар бар. Ә, себебі біз бүгінгі күнде отыз жылдың ішінде ә, үлкен жолдан өттік толысу жолынан өттік ә, біз сол кезеңде айтайық ә, қазақстан республикасы ә, тәуелсіздікке бет бұрған уақытта біздің халқымыздың жаңағы да сапасы да ә, қазіргімен салыстыруға болмақшы еді ғалымтай аға енді отыз жыл отыз жыл араға міне отыз жылдай өтті тәуелсіздік алғалы отыз жыл біз ол кезде жаңағы мектепке барған бүлдіршін едік мысалға айтайық да жаңағы бірінші мен тоқсан бірінші жылы мысалы мектепке бардым сіз сол кезде ордабұзар отыз жастасыздар сол маңайда отыз жастасыздар yeah. сол кезде жалпы енді көптен жаңағы айтып отырсыз ғой сіз тарихшы ретінде көптен аңсаған бұл тәуелсіздік болды аңсаған сол кезде адамдардың ішкі сезімі қандай болды сіз мысалы жас жігіт жас жігіт ретінде тәуелсіздіктің тәуелсіздікті сезіне алдыңыз ба Құм, біз енді тәуелсіздік туралы бірінші рет біз мынау да алтыда ойландық оған дейін біз инерциямен жүрдік деп айтайық мынау жаңағы ә, шоқпардың басы келіп басқа тиген уақытында көп адамдар мынау ин, псевдо псевдоинтернационалдық жаңа үгіт насихаттың ыңғайында жүрген адамдар өзінің қазақ екендігін сол моментте сезінді өзіне былайша айтқан уақытта сырттай қарай бастады осындай ел осындай жер неге ол жеке мемлекет бола алмайды неге біз осылай жаңағы зардаптар шегуіміз керек неге кінәсізден кінәлі болуымыз керек деген ой көп адамдарға келді әсіресе жастарға өйткені мынау алпысыншы жетпісінші жылдары туған жастар сол кезде мынау ә, ең саны көп ә, жастар еді өйткені сол кезде бізде демографиялық үлкен өсімдер, өсімдер болған алпыс екінші жылдардан алпысыншы жылдардан бастап мен сол кезде мінекей жиырма ә, сегіз жиырма жастағы жігіт едім Ү Ө, сондықтан әсіресе жастар бұл тәуелсіздікті өте үлкен жаңағы ә, серпінмен үлкен жаңағы үмітпен үлкен эйфориямен қарсы алды десек ай, артық болмайды қуанышымыз жаңағы қойнымызға сыймады біз ойлаған жоқпыз бұлай тез арада осындай мықты әлгі мызғымас одақтың бірден ыдырап құлап кететініне біздің көзім бірінші күндері біз оған сенбей жүрдік деп айтар сондықтан мынау жаң, бір жағынан қарап отырсаңыздар мынау бізге одақтың ә, ыдырауы өте бір ә, тосыннан болды тосыннан болды шындығын айту керек біздің көп адамдарымыз бұл тәуелсіздікке моральдық психологиялық жағынан дайын болмай шықты деп айтайық кейбіреулер осы тәуелсіздікті өзінің мақсатына пайдаланды оның ішінде жаңағы мемлекет басында жүрген адамдар да болды сондықтан ол жаңылар, ол кісілер мынау саяси ағынға ерді ал бірақ жаңағы хасен қожаахметов секілді ә? Жасал қуан қуанышалин секілді сол кезде саясатқа кіріскен сол кезде депутат болған көптеген қазақсы жоғыр жоғары ә, кеңесінің ә, азаматтары мына ә, азат қозғалысын ұйымдастырушылар мінекей ә, советқаз қатаев секілді біздің жаңағы Ө, сондай жаңағы қайраткерлеріміз аршал асан ата секілді мінекей осы кісілер жаңа тәуелсіздікке бет бұруымыз керек ешқандай да біз өзімізді бір қандай да бір автономия қандай да бір жаңағы одақтық шарттармен шектемеуіміз керек деген mm -hmm. сол кезде мына халық кеңесі газеті шығып жатты сол кезде мына жаңағы азат газеті шығып жатты міне ол кезде мінекей қазіргідей әлеуметтік желілер емес ол негізгі халықтың жаңағы үн қосатын жері өзінің шерін тарқататын мақсат мүддесі айтатын жері де алаңы да сол кездегі шыққан еркін баспасөз болды айтпақшы сол 89 тоғыз тоқсаныншы жылдары бізде баспасөздің еркіндігі деген өте үлкен жаңағы дәрежеге жетті деп айта аламын ғалымтай аға сол кезде қызыл империяның қылышынан қан тұрған уақыт қой сол уақыт сол кездерде мысалға біраз жастарымыз ы сол дәл сол уақыттаем сол сол заманда жаңағы 18 сегізінші ғасырдың орта шебінен бастап жаңағы он тоғызыншы жиырмасыншы ғасырдың жаңа, жаңа тәуелсіздік алғанға дейін біраз қанды оқиғалар өтті сол жерде біраз зардап шектік ұлт ретінде зардап шектік енді соны жаңа тәуелсіздік алғаннан кейін сіздер сезіндік деп жастар жастарс бүгінде біз тәуелсіздік алғаннан кейін соның қадір қасиетіне жетіп жатырмыз тәуелсіздіктің өкінішке орай біз жаңағы бұрынғы мен айтар едім сол кезде мысалы айтатын ә, осы көкшетау облысында бұрынғы көкшетау облысында біз азшылық бола отырып намысымыз күштеді жаңағы айтайық осы көкшетау қаламызда әрбір жетінші адам ғана қазақ болды бірақ қазақ қазақпен сөйлес қазақша сөйлесті қазақ қазақты қолдады Ә, сондай ішкі біздің мынау консолидациямыз мобилизациямыз иә өте мықты болатын ә, мынау егемендік алғаннан кейін біздің халық біра біраз жайылып кеткен секілді болды ә, көп нәрсеге бей жай қарайтын секілді болды ә, сондықтан ә, айтар едік ә, біздің ә, біздің ә, буынның жастары өте жауынгер болып деп айтар едім ә, оның жауынгерлігін сіздер білесіздер мынау сексен алтының көтерілісі кезінде өзім байқатты ал енді мынандай жаңағыдай ә, шанс мүмкіндік туған уақытта ә, біздің жаңа ұрпақ бұл ә, бұл жағынан өзін аянып ә, аянып қалмайтындығын көрсетті бірақ енді мынау ұрпақтар арасында ә, жаңағы ә, тартыстар бар сондықтан жаңғы, ә, бір қатар ескі парт адамдардың билік басында көбірек болуы Ө, көп менің ойымша көп жағдайда біздің мынау кейбір көптеген реформалардың алға адаспауына ә, алға баспай кешеуілдеп кенжелеп қалуына үлкен зор ықпал етті өйткені жаңағы коммунистік идеология ә, жаңағы ресейлік дискурс ә, ресейлік имперлік ой сана тек қана мынау айтайық ұлы орыс халқына ғана тән болған жоқ оның ыыы ә, шарпуы жаңағы одақтық республикадағы әсіресе жаңағы басқару аппаратында істейтін бюрократиялық ыыы ә, парт номенклатурлық аппараттың көпшілігіне тән болды онымен қоймай жалпақ жұрттың ақ да біраз бөлігіні. көп адамдар сол қазақ бола тұра қазақ ұлтының өкілдері бола тұра олар жаңағы біздің тәуелсіздігімізге үлкен мысқылмен қарады сенбеді болашағына әй бұл бір уақытша бір дүние секілді қарады бірақ тәуелсіздік баянды еді себебі империя жиырма бірінші ғасырда жиырмасыншы ғасырда империялардың өмір сүрулері бірінен соң бірі тоқтатып жатқан шын мәнісінде кеңестер одағы ә, сол жиырмасыншы ғасырдың соңына дейін сақталған жалғыз империя болатын жалғыз империя оның өзі де ішкі себептерге байланысты ыдырады ең басты себеп мынау ұлттардың ә, шағын ұлттардың аз ә, ұлттардың мақсат мүдделерінің мәдени басқа да құқықтарының адами құқықтарының ескерілмеуі еді барлығының тек қана орталықтан басқарылуы орталыққа бағындырылуы болады жалпы коммунизм социализм деп айтамыз социализм коммунизм деген утопиялық ұғым ба ә, жалпы енді ол жиырма біздің мынау адамзаттың дамуы айтайық европа елдерінің америка елдерінің иә дамуы бұл идеялардың жаңаы утопиялық утопиялық екендігін көрсетті сол яғни әлеуметтік шараларды капиталистік нарықтық жағдайда жасау мүмкіндігі әлдеқайда зор екендігін швецияның францияның жаңа германияның өзі дәлелдеді өйткені германияда францияда бұлар әлеуметтік мемлекеттер Ө, олардың жаңа әлеуметтік жаңағы ә, қолдауы халықты сол кезде кеңестер одағының әлеуметтік қолдауынан әлдеқайда жоғары әлдеқайда сапалы сол кездің өзінде болды Үм. яғни екі системаның екі жүйенің жарысында кеңестер одағы о жағынан да былайша айтқан уақытта ұтылды жалпы міне тәуелсіздік алдық бұл бізге жаңағы үлкен рух берді мүмкіндіктер берді жалпы одан басқа тәуелсіздік тәуелсіздік деген ұғым жалпы не берді бізге қазақ жастары үшін немесе экономикалық мүмкіндіктер әлеуметтік қандай мүмкіндіктер берді тәуелсіздік бізге ең алдымен бұрын біз жалық мемлекет болатынбыз шетелдіге тек қана мысалы айтайық қазақстаннан бір ғана жастардың ансамблі шыққан екен дос мұқасан Mm -hmm. олардың өзі мысалы америкаға барып үлкен қаржы тауып бірақ сол қаржылары өздеріне бұйырмай ол мемлекеттің есебіне алып оларға тек қана жалақы төленген жағдайлар болды мінекей мысалы сыртқы сауданың өзін тек қана жаңағы мемлекеттік компаниялар ғана жүргізді санаулы адамдар ғана шетке шығып отырды міне тәуелсіздіктің арқасында біз ашық қоғам құрылды ө, біздің жаңағы ә, жаңа кез келген адамның мынау еркін жүріп тұруы ә, еркін гуманитарлық араласуы Ө, пайда болды соны арқасында біздің ә, жаңағы жастарымыз әлемнің әр күріне барып ел көріп жер көріп жаңағы сол ел көрген жерлерден ә, жақсы дүниелерді мінекей ә, қазақстанға әкеліп жатыр мынау жеке адамның еркіндігі еркін ойлылық ә, бізде барлығы да мемлекеттік болды ғой шаштаразға дейін бізде мемлекеттік болды yeah. асханаға дейін бізде мемлекеттік болды мінекей ә, сол жаңағы бұрынғы ыыы ә, жаңа әдеттерден бұрынғы қалыптан шығу бізде бірінші жағынан психологиялық қиындықтар туғызды бірақ біз ы ә, қазақ халқы тез нарықтық жағдайларға тез бейімделіп кеттік сауданы өзбектен асырып жасайтын болдық Ө, басқа да басқа да дүниелер ә, енді ал енді жаңа экономика саласында ә, қауіпсіздік, жа, қауіпсіздік, қауіпсіздік саласында ә, осы шаралардың біраз ә, оң жақтары да бар теріс жақтары да бар әттеген де бар енді өткені біздің тәжірибеміз болмады оның объективті де себептері бар Өткені, мынау жаңағы біз халықаралық қатынастардың ә, жербес бір субъектісі болған жоқпыз Uh -huh. сондықтан айтатын болсақ ә, көш жүреді түзеледі дейді көп жағдайда біз жүре үйренуімізге тура келді ә, жаңағы сұрағыңыз қалай болды соңғы аға соңғы сұрағымды мен жа, жаңа сізге айтып жатқан енді тәуелсіздік жаңа тәуелсіздік туралы біраз дүниелер айтып кеттіңіз тәуелсіздік hmm. бізге не берді деген сұрақ қой жаңа тәуелсіздік бізге не берді енді біз қазір міне тәуелсіздік алған тұста енді отыз жыл өтті осының ішінде біз әсіресе қай құндылықтарды тар, жаңа дәріптеуге керекпіз мынау бізді мынау тіл саясатын алатын болсақ сол кезде айтқаны бар еді сол кездегі біздің бізді басшымыз бірінші президентіміз назарбаев жиырма жылдан кейін бұл мәселе жаңа орнына келеді деп бірақ жиырма жылдан түгілі отыз жылда да ә, қазақ тілі өзінің орнына келмеді өзінің функционалдық мемлекеттік қызметін атқармады бұл салада да бізде кейбір жаңа ағаттықтар болды Оның көп нәрсені біз эмоционалдық тұрғыдан шешті а оның ғылыми тұрғыдан шешуге болушы еді Ешқандайда да бұны бір әлгі саясаттандырудың тіл тіл мәселесін біз тым әсіре саясаттандырдық және мынау үшінші тіл дегенді қосып оны тіпті де қиындатып жердік. біз қазақстан үшін қазақстан халқы үшін жалғыз қазақ халқы үшін емес қазақстан халқы үшін мынау қазақ тілін білу үйрену қолдану ә, бұл біздің мемлекетіміздің әрбірдесін жаңа гуманитарлық бір рухани дүниесі ғана емес бұл қауіпсіздік мәселесі елдің бірлігі мәселесі екендігін бүгінгі күнде біз түсініп жатырмыз украинаның мысалынан ә, сондықтан ә, болашақта мінекей осы кезек күттірмейтін мәселе осы жағынан болса керек екінші жағынан мынау жаңағы жерсу атауларының орнына тарихи атауларының орнына келтірілуі мысалы айтатын болсақ мынау үлкен үлкен облыс орталықтарының жат тілде аталуы ол да біздің мынау нұсқан келтіретін жаңағы бұрынғы кеңестер одағына мұра қалған ресейлік империядан мұраға қалған бұлар жаңағы біраздан кейін атылатын мина секілді нәрселер ол жаңағы карида ә, деген ойын бар ғой жаңағы испандар ойнайтын yeah, yeah. сонда қызыл шүберекке жүгіреді оны бұқалар mm -hmm. мынау жаңағы шеванистік пиғылдағы ә, сепаратистік коллаборационистік пиғылдағы адамдар үшін мынау петропавл атауы павлодар атауы ол қызыл тряпка секілді нәрсе mm -hmm. ә, сондықтан оны жаңағы қазақ халқының өкілдері ғана емес осы жерде тұрған барлық халық түсіну керек і ә, неғұрлым бұл атауларды біз өзгертетін болсақ соғұрлым біз ә, еліміздің территориялық тұтастығын әртүрлі жаңа қаңқу сөздерден ә, жаңағы айтатын болсақ ә, артта қалған идеология идеологендерден имперлік идеологендерден солардың сарқыншақтарынан тезірек арыламыз сондықтан мынау бізде деколонизация дейді ғой сананың жаңа отарсыздану процесі бізде ә, біраз кешеуілдеп қалды бірақ енді ә, игіліктің ерте кеші жоқ қазір күнде біз жүргізуге зор мүмкіндіктеріміз бар қазақстан қаржы экономикалық жағынан ең Ө, бай орта азиядағы ел Ө, тек қана сол қаржы экономикалық потенциалын орынды пайдалану оның жаңа халыққа тиімді тетіктерін табу біздің мысалы айтатын болсақ ғалымдарымыздың да басқарушы менеджерлеріміздің де мемлекет басында жүрген адамдардың да ең бірінші ойлайтын дүниесі болу керек ал жалпы енді тәуелсіздік алғалы біз жаңағы өзіміздің шекарамызды ә, шегендедік ә, нақты оны бүкіл халықаралық қауымдастық әлемдік қауымдастық мойындаған mm -hmm. одан кейін өзіміздің ұлттық теңгеміз бар өзіміздің жаңағы ұлттық рәміздеріміз бар нақыштарымыз бар бүгінгі күні ә, осы байлықтар насихатталып жүр ма осы байлықтар насихатталып жүр бірақ өз деңгейінде деп айта алмаймыз бірақ негізінен біз шекара мәселесін шештік бірақ шекараның ар жағында қалып қалған біздің жаңағы үлкен жаңағы субэтникалық топтарымыз бар қазақ халқы мынау әлемдегі тарап кеткен халықтардың ішіндегі бір ондыққа кіретін шығар себебі қазіргі күнде жеті миллионға таяу қазақ халқының өкілдері ә, бұл сыртта қалып отыр және ті, оның тоқсан пайызы әр жерде емес қазақстан мен жапсарлас территорияларда тұрып жатыр мінекей ресейде миллион ға жуық қазақтар дейді енді бейресми ресми дерек бойынша ал енді бейресми дерек бойынша миллионнан да артық болуы мүмкін hmm. ә, мысалға Астрахан, ә, немесе орынбор облыстарында кейбір аудандарда халық қазақ халқының үлесі салмағы аудандар бойынша 6 жетпіс пайызға дейін жетеді біздің кейбір аудандарымыздағы қазақтардың санынан да жоғары hmm. Hmm. ал енді айтатын болсақ ә, ә, жаңағы Ө, сонымен қатар мына қытай жағында қалған біздің қазақтарымыз иә олар да өзінің атамекенінде отыр ол жердегі шаймақ аймақ байырғы қазақтың жері болатын бірақ енді біз мынау жаңағы қытай секілді үлкен мемлекетпен бейбіт келісімге келісу үшін келу үшін бұл осы, осы шекараларды таныдық бірақ ол арғы жақтағы қазақтардың да біз мүддесін ұмытпауымыз керек еді okay. сондықтан мынау көші қон Ә, бізде жаңағы бірінші үлкен арналы бір ә, өзеншедей басталып ақыры оның қылдай болғаны қылдай болып жылға болып қалғандығы ол өкінішті өйткені бізде мынандай ұлан байтақ территорияны ұстап тұру үшін бізге әрқандай халық емес өзіміздің халқымыз керек анау жаңағы ол сертте тұрып жатқан қазақтың көпшілігі тоқсан пайызы бұл диаспора емес ол елдердегі өл өл ол өл елдердегі ириденттер болып табылады ириденттер мына шекара бөлген уақытында шекараның сыртында қалып қойған өкінішке орай жаңағы эфиріміздің уақыты шектеулі мынау республика күні қарсаңында сіздің ақмола жұртшылығын жалпы қазақстан жұртшылығын осы мейраммен ұлттық мейраммен құттықтау мүмкіндігіңіз бар қадірлі жерлестер ақмолалықтар сіздерді мынау республика күнімен тәуелсіздігіміздің ақ таңның атуына себепші болған іргетас болған ға, ұлы күнмен құттықтаймын әр отбасыға мінекей бақ дәулет тілейміз мынау еліміз егеменді еліміздің ә, көк туы желбірей берсін ә, қазақ елі мәңгілік болсын рахмет мынау елімізге республика күнін қайтару атаулы күнді жаңғырту жаңа қазақстан құру жолындағы қарышты қадам болды құрметті көрермен қауым осымен ашығын айтай хабар аяқталды ұлттық мереке республика күні құтты болсын тәуелсіздігіміз тұғырлы болғай эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар